сәлем баршаға бүгін біз сіздермен арахис в шоколаде печеньесін әзірлейтін боламыз печеньені дайындау үшін бізге бір дана жұмыртқа 130 грамм сары май бөлме температурасындағы 260 жүз грамм ұн елу грамм сұйық май 110 грамм қант не болмаса қант ұнтағы разрыхлитель және де ванилин қажет болады ең алдымен бір дана жұмыртқамызды сарсын ағынан ажыратып аламыз сарсын ыдысымызға салып үстінен қантымызды сұйық майымызды Ө, міндетті түрде бөлме температурасындағы сармайды майды пайдаланыңыздар мен сияқты тоңазытқыштан шығарып ертудің қажеті жоқ қамыр өте нашар шығады екен разрыхлительмізді және де ванилинімізді ұнымызға салып ұн міндетті түрде електен өткізілуі шарт жақсылап араластырамыз менде қамыр кішкене сұйықтау болып қалды яғни ненің есебіне ол сары майды микроволновкаде ерітіп жібергенімнің есебіне осындай қамырым сұйық болып қалды и майлы болып кетті қатты сондықтан кішкене ұн салып жібердім мен сіздер міндетті түрде бөлме температурасындағы сары қолданыңыздар мінекей қамырымыз дайын енді әрбір қамырды жиырма грамнан бөлшектерге бөліп аламыз не болмаса бір жаңғақтың көлемінде етіп бөліп алуға болады шамамен ө, от жиырма жеті шақты печенье шығады жаңа алып қойған ақуызымызға тестамызды батырып яғни печеньелардің қамырын батырып нанын батырып екі жүз грамм арахисымызға яғни майдаланған арахисымызға аунатып аламыз противеньге орналастырамыз және де үстін кішкене басып саусағымызбен осылай шұңғыл етіп шығамыз бұл уақытта сіздің пешіңіз 170 градусқа қызып тұруы қажет кез келген выпечканы ә, пісірмес алдын духовканы қыздырып аламыз печеньеларымыз 15-20 минуттың көлемінде осылай қызарып піседі кондитерлік мешокқа екі ас қасықта нутелланы салып осылай бетіне шұңғыл жеріне құйып шығамыз егер нутелла болмаса кез келген шоколадты су ваннасына ертіп осылай құйып шығуға болады печеньелар өте дәмді жасап көрулеріңізге кеңес беремін ас болсын